Сәлем баршаңызға. Бүгін бізде кезекті видео, және де бұл видеода біз бабушкин квадрат тоқып үйренетін боламыз. Бабушкин квадрат тоқу үшін бізге ең алдымен жіп керек болады. Жіптің қалыңдығына қарай крючок номерін таңдаймыз. Менде Alize Lana Gold жібі және соған сәйкестендіріп 4,5 мм крючокты таңдап алдым. Сіздер өздеріңізге жіпті қалай таңдайсыздар? Ол бізде кез келген жіпте мына жерінде көрсетіледі. Қандай жаңа крючокпен не болмаса спицамен тоқу керектігі міне осы жерде көрсетілген. Осы жерден қарайсыздар да осыған орай тоқи бересіздер. Олай болса, шеберлік сабағымызды бастаймыз. Мен сіздерге қазір көрсетемін. Ең алдымен осындай шеңбер жасап аламыз. Шеңберіміздің ортасынан жібімізді іліп шығарып, 1, 2, 3 ауаға 3 жіп тоқимыз. Енді ары қарай бұл бізде бірінші жаңағы столбик дейміз ғой. Бірінші столбик болып есептеледі. Келесі крючогымызға накид іліп, жұмыс жібін іліп шығарып, 1 және де 2 рет. Міне, яғни мынаны қосқан кезде бізде 3 петля с накидом тоқылу керек. Ары қарай 1, 2 ауаға 2 рет тоқимыз. Одан кейін қайтадан енді біз мына жерде 3 болды ғой. Мынаны қосқан кезде тағы да 3 петля с накидом тоқимыз. 1, 2, 3. Тағы да ауаға 2 рет тоқимыз. Іліп аламыз. Келесі тағы да 1, 2, 3 петля с накидом тоқылық. Яғни біздің мынау петля с накидом бұл біздің шаршымыздың қабырғалары. Ал мынау 2 жаңағы ауаға іліп тоқу бұл біздің шаршымыздың бұрыштары болып есептеледі. Сонда бізде 4 бұрыш және де 4 қабырға болу керек. 1, 2, 3 қабырға болды. 1, 2 бұрыш болды. Енді тағы да ауаға 2 рет іліп аламыз. Накид ілеміз да біз 4-ші қабырғаны тоқимыз. 1, 2, 3. Міне. Енді мынаны сәл тартамыз. Сәл болғанда кәдімгідей тартамыз. Сол кезде мынау ортасы бізде жиналады. Ары қарай тағы да бізде міне 1, 2, 3 қана бұрыш шығып тұр. Енді біз тағы да ауаға 2 рет іліп тоқимыз. Сонда бізде 4-ші бұрышымыз дайын. Енді ең бірінші жұмысымыздың басындағы 3 ауаға іліп тоқудың 3-ші жібінен өткізіп, жаңағы жұмысымыздың басы мен аяғын қосамыз. Соединительный петля дейміз ғой. Міне. Енді ары қарай мынаған қарасаңыздар, уже бізде жаңағы 4 бұрышы да, 4 қабырғасы да кішкене уже қалыптасты, шықты, былайша айтқанда. Ары қарай тағы да 1, 2, 3 ауаға іліп тоқимыз. Одан кейін келесі бізде петля мына жерде тұр, келесі жібіміз. Осы жерден с накидом петля тоқитын боламыз. Мынау жіпті осының арасынан қосып тоқып кетіңіздер. Сонда сіздер соңында тоқып болғаннан кейін жіптеріңізді жасырып әуре болмайсыздар. Бірден тоқып кетесіздер. 1, 2 болды. Келесі міне мына жерде тұр. 3. Енді біз алдыңғы қатардағы 3 петлямызды тоқып алдық. 3 жібімізді тоқып алдық. Енді біз бұрышына келдік. Бұрышына келген кезде
1, 2, 2 петля с накидом тоқимыз да, тағы да, яғни мынау біздің бірінші қабырғамыз. Келесі ары қарай тағы да 1, 2 ауаға іліп тоқимыз да, бұрышымызды шығарамыз. Дәл осы жерге қайтадан тағы 2 петля с накидом тоқитын боламыз. 1, 2. Енді мына жерде менде міне келесі жаңағы петля с накидамды мына жерден бастамайсыздар. Дәл мына жерден бастайсыздар. Сонда мынаның түбірі, алдыңғы қатарда мына жіптің түбірі мына жер, иә? Осы жерден тоқимыз. 1 петля с накидом, 2 петля с накидом, 3 петля с накидом. Яғни үшеуіне де тоқып болдық. Енді келесі біз мына қабырғаға, бұрышқа келдік. 1, 2. Екеу тоқып болдық. Ары қарай тағы да 2 ауаға іліп тоқимыз. 2 рет ауаға іліп тоқимыз да, келесі дәл осы жерге тағы да 1, 2 петля с накидом тоқимыз. Сонда бізде міне 2 бұрыш және 1 қабырға дайын. Енді келесі тура мына жер емес, мына жерден іліп аламыз. 1, 2, 3. Үшеуін тоқып болғаннан кейін тағы да 2 петля с накидом тоқитын боламыз. 1, 2. Одан кейін 2 рет ауаға іліп тоқимыз да, келесі 1, 2. Сосын тағы да міне дәл мына жерінен, мынадан емес, міне тура ортасын бөліп тұратын бізде жіп өтіп тұр, иә? Осы жерден петля с накидом тоқимыз, келесіге тоқимыз, одан кейінгіге тоқимыз. Сосын үшеуін тоқып болғаннан кейін біз бұрышына жетеміз. Бұрышында 4 петля с накидом тоқимыз, бірақ 4 петля с накидом ортасында 2 ауаға іліп тоқу бар. 2 ауаға іліп тоқу ол біздің бұрыш болып есептеледі. Міне, сонымен біз жұмысымыздың басына жеттік. Басы мен аяғын қосу үшін алдыңғы қатардағы 3-ші жіптен және де бергі жіппен екеуінің арасын осылайынан біріктіріп аламыз. Сонда бізде міне сәл үлкендеу жаңағы бұрыш, бабушкин квадрат дейміз ғой, пайда болды. Ары қарай дәл осылайынан кете береміз. 3 петляға іліп аламыз ауаға. Енді келесі мына жерден. Біздің мына үшеуіміз өзгермейді, тек қана мынау бұрыштағы сандары ғана өзгеріп отырады. Міне 1, 2 болды ғой, мына 2, 3. Біз яғни алдыңғы басындағы үшеуін тоқып алдық. Ары қарай уже біз бұрыштарға тоқыған жерлерімізге тоқимыз. Міне келесі ары қарай бұрышқа 2 петля с накидом тоқимыз. Бұл бізде әр қатар сайын жібіміздің санын көбейтіп, жаңағы шаршымыздың көлемін ұлғайтып отыру үшін. Мына жерден іліп аламыз. Осы жерге тоқимыз. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сонда бір қабырғада сіздер 7 петля с накидом тоқисыздар. Одан кейін бұрышындағыны қосқан кезде 8, 9. Одан кейін 1, 2 ауаға іліп тоқу. Сосын 1, 2. Ары қарай дәл мына жерден іліп аламыз. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, мынау бұрышқа тоқып жатырмын мен. 9, 1, 2, 1, 2. Міне, 3 бұрышымыз дайын. Енді 4-ші бұрышқа қарай кетеміз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ары қарай бұрышқа 8, 9, 2 ауаға іліп тоқу, 1, 2. Міне біз бағана басында мына жаққа тоқымаған болатынбыз. Енді мына жерде бізде уже жаңа жіптер пайда болды. Енді біз бұл жерге міндетті түрде тоқимыз. Мына жерде 1, 2. Сіздердің ана көлемі ұлғайған сайын бұл жердегі саны да көбейіп отыратын болады. Енді алдыңғы қатармен мына қатардың басын қосамыз, жұмысымыздың басы мен аяғын. Міне, біздің бабушкин квадратымыз осындай болып шығады. Бұл сіздердің өздеріңізге қажетті размерге дейін тоқи аласыздар, үлкейтсеңіздер де болады, бұдан көп қылып, не болмаса бұдан кішкентай жасасаңыздар да болады. Бұдан сәл үлкейтсеңіздер де болады, не болмаса дәл осылай қалдырсаңыздар, не болмаса кішкентай қылып тоқсаңыздар да болады. Мендегі бұл шаршым болады 8 сантиметр, тура 8 сантиметр болды. Ал бұдан сәл бір қатарға үлкенірек тоқсаңыздар, тағы да қоссаңыздар, ол сіздерде почти 11 сантиметр болатын болады. 11 сантиметр, одан да үлкен қылып тоқсаңыздар да болады. Ол бізде 13-14 сантиметрді құрайды. Бұл менде тоқылды Alize Lana Gold жібімен. Сіздерде жіптеріңіздің жіңішке жуандығына қарай оның жаңағы размері үлкейіп отыруы мүмкін. Мен сіздерге осындай 3 түрлі размерде тоқып көрсеттім. Егер де осы мастер-класс ұнаған болса, менің каналыма міндетті түрде тіркеліп кетіңіздер, лайк басуды ұмытпаңыздар, және де қоңырауша белгісін қойып қойыңыздар. Себебі болашақта бұдан да жақсы видеолар шығатын болады. Күтіңіздер.